Akşa bergender jaksı karaydı koy bular. Akşa bermesen nesin karaydı? Bular kulkundarın kesip bartkan akşa. Gülcahan Bozbambayeva 21 жастағы жүкті қызының жатырын дәрігерлер рұқсатсыз алып тастаған деп шағымданды. Сөзінше жас келіншек кесір тілігімен босанған, ал ота 7 сағатқа созылған екен. Алайда анасы операцияның дұрыс жасалмағанын, оны кейінгі тігістерден байқағанын айтты. Сондай-ақ ол ота жасаған жер бір күн бойы ашық жатты дейді. Не үшін өтті? Мен маған естіген жоқпын ғой, врачтар айтқан жоқ қой деді. Врачтар операцияда сол жерде екеуміз бірге жүрміз, екеумізден де сұраған жоқ деді. Айналайын дедім, білесің ба дедім, иә деді. Екеуміз бірге сол жерде жүрміз ғой, сол жерде қан алып та өтті, басқа да алып өтті, неге соны не қылады, брат алады. Сұрамайды бізден, жаңа тігісті ол нені не қылатындай жағдай емес қой, айуан екеш, айуан да өттікпейтін шығар, операция жасағанда да. Ит те, мал да операция болады, тап ондай қып тігістікпейді, біріншіден. Екіншіден, 11 күн дегенде жібін алғанда арандай ашық тұрып тұрам. Оныстына да қармашады, істеген істерін салғырты, общем, роддомның. Енді білмеймін енді, ар жағын не болатын, қызым өмірі, общем, ойран болып отыр, шындығына келгенде. Бұны естігелі бері қызым, өз еңсесін түсіріп тастады мүлдем. Көп балалы алма түгіл, бір баласын енді қолына алса деймін да. Аида Құдайберген 3-ші қаңтар күні есінен танып ауруханаға түскен. Дәрігерлер келіншектің тромбоцит түйіршіктері төмендегенін айтқан. Содан соң облыстық перинаталдық орталыққа дереу жеткізіп, жүктіліктің 28-ші аптасында босандырып алған екен. Жас келіншек бұдан кейін бала көтере алмайтынын естіп, төбе шашым тік тұрды дейді. Мен енді көп балалы армандаған едім, бірақ жатырымды алып кеттім. Еш ойлаған жоқпын. Мен келешегім не болмақ, қазіргі таңда әлі де ауруханада жатырмын. Ал Түркістан облыстық перинаталдық орталығының бас дәрігері пациенттің өмірін сақтап қалу үшін жатырын алуға мәжбүр болдық дейді. Бұған себеп науқастың қосымша аурулары. Сондай-ақ келіншектің иммундық тромбоцитопения, яғни тромбоцит түйіршіктерінің төмендігі диагнозы болған көрінеді. Перинаталдық орталыққа ауыр халде жеткізілген әйелдің қалыпты орналасқан плацентасы уақытынан бұрын ажыраған. Ал бала жолдасы нәресте туылғаннан кейін бөліну керек. Бұл ананың да баланың да өміріне қауіпті болды. Судыр кезінде тілін тістеп ауыз қуысы қанға толған. Көптеген аурулары бар әйелді босандырып алуға тура келді. Оның үстіне жүктіліктің толық емес мерзіміне қарамастан анасын баласымен бірге аман алып қалдық. Және кез келген уақытта қан кетуі мүмкін еді. Себебі тромбоцит төмендегенде қан сұйылады. Ал отадан кейінгі тігіс бұл восьмерка деп аталатын арнайы тігіс. Олай тікпесе жүктіліктің ауырлығына байланысты қайталап қан кету тәуекелі жоғары еді. Сонымен қатар бас дәрігер Аида Құдайбергенге ерте жүктілікті тоқтату туралы кеңес берілгенін, ал келіншектің бас тартқанын жеткізді. Аймақтық дәрігерлердің айтуынша және анализдерге сәйкес бұл әйелде бала көтеру қаупі өте жоғары болған. Оған жүктілікті тоқтату туралы кеңес берілген, бірақ ол бас тартқан. Жас әйелдің анасы келіп бас тарту туралы қолхат жазған. Бұл әйелдің жеке құжаттарында сақтаулы. Анасы ешқандай қолхат жазбағанмын, ал дәрігерлер жүктілікті тоқтату туралы өте кеш, яғни 4,5-5 ай болған кезде айтқан дейді. Уже бала қимылдап болғаннан кейін бар врач айтады ғой маған. Врач айтпайды маған, оны айт. Астапрала. Қызым приемға барған кезде сол жерде участковый врач айтқан ғой, енді алдыртамыз деген та. Әйтеуір жылап келді. Сосын уже бала қимылдап жатыр деп сөйтеді. Мен қолхат жазған жоқпын. Ал бірақ отказнойды кім жазғанын білмеймін. Дүниеге мерзімінен бұрын келген нәрестенің жағдайы ауыр. Дәрігерлердің айтуынша, жүктілік мерзімінде анасының қан қысымы жоғары деңгейде жүргендіктен, салдары баланың даму процесіне кері әсері болған. Сондықтан сәби әлі біраз уақыт перзентханада дәрігерлердің бақылауында болмақ. Ал анасы 21 қаңтар күні Түркістаннан Шымкент қаласына реаниматолог дәрігердің көмегімен жеткізілген екен. Қазіргі таңда облыстық клиникалық ауруханада тромбоцитопения диагнозы бойынша гематология бөлімінде жатыр. Ал келіншектің анасы осындай олқылыққа жол берген дәрігерлерге тексеру жүргізуді талап етіп отыр. Гүлдана Дәурен, Ерланбек Саидов, Абзал Тұрабеков, Тұрар телеарнасының жаңалықтар қызметі.